Елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру атты мақаласы оңтүстік Кореяның Хангук шет тілдер университетінде қызу талқыланды. Осы жоғарғы оқу орнында 13 жыл бойы 50 тілмен бірге қазақ тілі де оқытылады. Профессор Сон Йон Хунның пікірінше, қазақ тілінің латын әліпбиіне көшу технологиялық инновациялық кезеңінде елді үлкен өзгеріске әкеледі және түбегейлі даму жолына түскенін білдіреді. Сондай-ақ, бұл жаңалық оңтүстік кореялықтарға қазақ тілін тез үйренуге мүмкіндік береді. Айта кетейік, таңғы самал елінің мектептерінде корей тілімен бірге ағылшын тілі де оқытылады. Егер биыл Қазақстанда қазақ әліпбиінің жаңа графикадағы бірыңғай стандарты қабылданатын болса, келесі жылдан бастап Хангук шет тілдер университетінде қазақ тілін пәні сабақтарында латын және кириллица бірге қолданылатын болады, деді профессор. Өзіндік ерекшелігін сақтап, Қазақстанда кеңінен қолдануға және шетелдіктер әсіресе латин әріпті біліп отырған біздің студенттеріміз или корей халқымыз қазақ тілін тезірек, оңай, жеңіл үйреніп алуға үлкен серпін бола алады деп ойлаймын.